13 маусымда Нұрсұлтанда қатты жел соғып, тағы да мұнаралы кран құлады. Мұна кадрдан алып техниканың теңселіп барып, сұлап түскенін көруге болады. Оқиға кезінде кранда жүргізуші болмаған. Әйтпесе, аман қалуы екіталай еді. Адам құны болмай тұр осы жерде. Бәрі крандар болса, Қарағанда крандар. Утилге кететін крандар ғой. 54 жастағы Нурия Қабдулдинова мұнаралы кранда 30 жылдан астам оператор болып істейді. Тәжірибелі краншының сөзінше, оның әр күні тәуекелмен өтеді. Биікте жұмыс істегендіктен қауіпсіздік басталап, бірақ оны бұлжытпай орындау мүмкін емес дейді. Толтырамыз ғой кран журналын. Непригодный, неисправный десе, біз оған мінуге ешқандай неміз жоқ заң бойында. Бірақ амал жоқтан біз соны жазамыз исправно деп. Өйткені нанымызды ұстауымыз керек, жұмыс істеуіміз керек. А егер айтсаңыз? Оны айтсақ, көздерін айтсақ, бізді жұмыстан шығарады. Элементарный жаңа кеше құлаған крандың лапалары болады. Біз опасности. Соны қадап қойса, кран ешқайқа кетпейді, тұратын еді орында. Бірақ ол жоқ. Оны қадағалайтын ешқандай құзырлы органның адамы жоқ. Төтенше жағдай министрлігі дерегінше жыл басынан бері 8 мұнаралы кран апатқа ұшыраған. Оқыс оқиғалар Алматы, Астана қалаларында болған. Кейбірін жел шайқаса, кейбірінде жүк көтеретін арқан үзілген. Апат салдарынан 5 адам зардап шекті. Оның 4-ауы қаза тауып, бір жұмысшы ауыр жарақат алды. Оқыс оқиға бойынша тергеу істерінің кейбірі құқық қорғау органдарына жіберілді. Шара қолданылады. Басқа істер бойынша тергеу жалғасып жатыр. Айлығымыз көтерілсін, біздің жағдайымыз жасалсын. Қазақстанда өндірістегі қауіпсіздікті көтерген жұмысшылар оқтын-оқтын наразылыққа шығады. Жұрт еңбек жағдайын жақсартып, техниканы жаңартуды, жалақыны көтеріп, зейнет жасын төмендетуді жиі талап етеді. Билік әр қайғылы оқиғадан кейін арнайы комиссия құрып, кешенді тексеріс басталғанын мәлімдесе де, мәселе шешілмей келеді. Қазақстандағы заңдар жалпы жаман емес. Ең басты проблема бізде соның орындалуы. Механизмы, орындалу деген проблема бізде. Біздің системамыз қалай болып кетті, кәсіподақта солай болып кетті. Кәсіподақтарда толықтай осы біздің жұмысшылардың құқығын қорғай алмай жатыр шынына келгенде. Кәсіподақтар сол жердің әкімшіліктеріне көп қарайлайды. Себебі бір-біріне кетіп жатыр сондай мәселе. А жалпы қоғамда, қоғам белсенділері, кәсіподақтар, бұлар кәдімгідей жаңағы жұмысшылардың құқығын қорғау керек толықтай. Еңбек министрлігі дерегінше кешенді шаралар арқасында кейінгі 5 жылда өндірістік жарақат 12%-ға азайған. Десе де жыл басынан бері Қазақстанда 538 адам жұмыс орнында жараланып, 70 адам мерт болған. Әсемгүл Мұхитқызы, Нұргүл Тапаева, Ержан Әмірханов, Азат Ньюс.